Ассалаумағалейкум, достар! Менің сіздерге керемет жаңалығым бар. Менің «Сенің үйіңмін» атты әнім YouTube желісіне шықты. Енді сіздердің көмектеріңіз керек болып тұр. Клипке күшті сценарий керек, ой керек, идея керек. Өтініш бар болса, жазыңыздаршы, комментарийға қалдырыңыздаршы, иә. Шынымен де бір көмектеріңіз керек болып тұр, қолдаңыздар мені. Жарай ма? Дұрыс па? Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум, аға, қалайсыз? Тойш, тойщик, мойщик болып кеткенсің ба? Машинамды жуып берші тез, уақыт жоқ менде. Менікі де жуып алдым ғой, аға. Жуып бере саламын ғой. Аға, сізден бір өтініш болып тұр сізге де. Так. Мына оқырмандарымнан сұрап жатырмын да енді. Серіктің оқырмандарына сәлем. Будешь, I love you, Алланың нұры жаусын. Мен жаңа ән шығайын деп жатыр. Так. Солған сценарий керек болып тұр. Әнге, клипке сценарий керек болып тұр. Бірінші әніңді тыңдайық та, ол әніңді тыңдамай тұрып қалай сценарий жазамыз? Болды онда. Інім, ұстайсайшы. Мына, түсіре бер. «Сенің үйің» деген ән, аға. Бірге серуендегелі, сен мендегелі, көргенде мені көзің айдай жанады, жайнай қалады, шайдай болады, майдай жағады, гүл, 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 гүл. Досым, өтініш, кейін айтып берші. Мен бүгін гивім соңғы күні, машина ойнатайын деп жатырмын. Ренжіме, иә, хабарласамыз. Достар, бүгін тікелей эфир сағат 22:00-де. Бірақ Гүл, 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 гүлдей болып маған бұйырдың. Мен сенің ең керемет көңіл күйіңмін. Мен сенің ең тамаша тосын сүйіңмін, жаным. Мен сенің ақылшың, сенің үйіңмін. Мен сенің қорғаныңмын, сенің үйіңмін. Бірге ойнап күлгелі, жайнаттың мені. Бойдақ күнгегі сезім лаулап тұр әлі, лаулап тұрады. Екі жүректі жалғап тұрады. Гүл, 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 гүл. О, ассалаумағалейкум, қалайсыздар? О, гүл, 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 гүлдей болып маған бұйырдың. Мен сенің ең керемет көңіл күйіңмін. Мен сенің ең тамаша тосын сүйіңмін, жаным. Мен сенің ақылшыңмын, сенің үйіңмін. Мен сенің қорғаныңмын, сенің үйіңмін. Мысалы, бірінші рет естіп тұрмын, бірақ қосылайын десем, әттең, сөзін білмеймін. Дарарам дай. Гүл, гүл, гүлдей болып маған бұйырдың. Мен сенің ең керемет көңіл күйіңмін. Мен сенің ең тамаша тосын сүйіңмін, жаным. Мен сенің Аристотель, Фарабиіңмін. Мен сенің ақылшыңмын, сенің үйіңмін. Мен сенің қорғаныңмын, сенің үйіңмін. Көп рахмет. Мынау әнің де, мынау музыкасы да, сөзі де. Серік, короче говоря, туфта ғой. Маған ұнамады көкілеме. Жүрегім ұшып кете жаздады. Жүрегім ұшып кетті ғой, біртүрлі болып қалды. Әні де, сөзі де керемет. Мен ойлаймын, мына бүкіл халыққа біраз ұнайды деп. Ең басты өзіне жарасып тұр. Құтты болсын, иә, жарасып тұр. Рахмет. Риза болдық. Аман бол, дені сау болсын. Мына романтик қаяқтан тауып алдың сен? Біздің кездегі романтиктер ғой, иә. А, сценарийін ой қойыспайсыздар ма? Қалай вечерлерде. Сценарий мына әннің өзі ақ айтып тұр ғой. Біз сізден қатырасыңдар өздерің. Иә. Болды да. Әдемі мына Жақсы, музыка жақсы, мен жақсы. звук қалай Иә, бір-біріне иә. сәйкес келді. Әдемі, Ой, рахмет. әдемілік. Әдемі. Өте әдемі. Әдемі. Тамаша. Бауырым, бауырым, даусың жақсы екен да. Рахмет. Саған әнші болу керек қой. Мен де сөйтіп ойлаймын, шынымен де. Иә, Бәрі әнші бойда болу әнші керек. болу керек. Сценарий, осы клипке сценарий қалай болады деп ойлайсыз? Жақсы болады. Жоқ, жақсы болғанда ойыңыз қалай көріп тұрсыз мынаның сценарийін? Жалпы жақсы жазылған, жақсы. Клип қалай түсіруге болады? Енді қайдан, енді өзің білесің ғой, әркім өзінің қалауынша ғой енді. Енді Қалай? Керемет. Опмай, опмай, мыналарын қайтеді? Ё-моё, ё-моё, бұл өмірде все мое. Ой, рахмет назарларыңызға, рахмет үлкен, аман болыңыздар. Керемет көңіл күй көтердің ғой жолдауларға, Серік. Рахмет үлкен, аға, аман болыңыздар. Енді клипке идея керек болып тұр осы әнге. Керемет идея, осындай автобустың ішінде түсірген қайта керемет. Халық көреді. Бағасын халық береді ғой бұл әннің. Автобустың ішінде ма түсірейін ба? Как раз 80 теңгеге мініп, сөйтіп түсіре салуға болады екен. Болды, Алла разы болсын, рахмет үлкен баршаңызға, жолдарыңыз болсын. Алақанын көрсетші. Өмірде де, өнерде де жолың бар. Халық сені жақсы көреді, халық сені сүйеді. Аман бол, бауырым. Ау, мен айтқан. Бірақ мен қазір съемкаға кетіп бара жатырмын. Менің ол клип киноның несі ғой, менің сценарий ол клипке келмейді деймін. Егер де басқа да достарың бар, бауырларың бар, әй, өнерде жүрген, солардан да идея сұрап көр. Бірақ клипке мені шақырып, түсіп беремін. Болды, аға, аман болыңыз. Кеттім мен. Аман болыңыз, аға. Рахмет. Красавчиксің ғой. Рахмет. Е, жуаттар қайда? Қымбатты ағайын, сіздер міндетті түрде комментарий қалдырыңыздаршы жаңағы видеоның астына, осы әннің астына. Сценарий керек болып отыр және де қандай актер түссін, соны жазып кетіңіздер, иә, міндетті түрде клипке сценарий. Үлкен рахмет. Мен сенің қорғаныңмын, сенің